Түркістан облысы Сайрам ауданының дәрігерлері Қарасу және Манкент ауылындағы тұрғындарға ескі әрі аядай тар емханаларда қызмет көрсетуге мәжбүр. Қарасуда осыдан 50 жыл бұрын дәріхана үшін салынған бір қабатты ғимаратта 13 мың науқас қаралады. Ал Манкенттегі ауыл амбулаториясына 28 мың адам тіркелген. Қарасу ауылындағы бастапқы медициналық көмек орталығы 8 бірдей ауылдың халқына қызмет көрсетеді. Аумағы небәрі 250 шаршы метр болатын емханаға 24 мың адам тіркелген. Ауруы жанына батқан жұрттар дәлізде тізе бүге алмай кезек күтіп дәрігердің алдына әрең жетеді. Имараттың жағдайы тар. Докторлар жетіспейді. Келсек, үсті 5 сағатта отырамыз, 10 сағатта. Ғимарат бастапқыда дәріхана үшін салынған, кейінен бөлмелерінің арасын бөліп, медициналық пункт, артынан амбулатория, бертінде күндізгі стационары бар орталық етуге мәжбүр болды. Іші тар, қараңғы, жанды дәрігерлерін қабылдайтын бөлмеде, бір бөлмеде екі дәрігер қабылдаймыз. Одан кейін жанды бізде дневной стационар бар. Дневной стационарымыз сыймағандықтан арендаға жалға алып отырмыз. Емханада медициналық құралдардың өзіне орын жетпегендіктен біразын дәлізге шығарып қойған. Қимараттың тарлығынан қазір бір бөлменің өзі мұнда бірнеше мақсатта пайдаланып отыр. Қызметкерлер осында киім ауыстырады, ары қарай аға медбикенің жұмыс орны. Ал бөлменің қуысы дәрілік қойма етіп жасақталған. Талап бойынша мұнда препараттар салқын әрі желдетілетін бөлек бөлмеде тұруы тиіс. Бірақ ондай талапты сақтайтын қазір мұнда мүмкіндік жоқ. Манкент ауылындағы емханада да тура осы жағдай. 28 мыңнан астам тұрғын дертіне шипа іздеп тар ғимаратқа тығылады. Жаңа емхана салу үшін осыдан 7-8 жыл бұрын екі ауылда да 1 гектардан жер бөлінген болатын. Содан бері құрылысқа қазынадан қаржы қаралмай келеді. АПЗ деген құжаттамаларын бәрі дайындалып, денсаулық сақтау басқармасына өткізілді. Енді проектно-сметалық документация дейміз ғой, проектно-сметалық жобалар жасау үшін қаражат бөлінбеген, сондықтан қазір инвесторлар тарту мәселесі шешіліп жатыр. Қазына қаржысын үнемдеген жергілікті билік енді жаңа емханаларды мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде тұрғызуды ұйғарып отыр. Алайда әзірге бұл істі қолға алатын инвестор табыла қойған жоқ. Ғали Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Түркістан облысы.